Заманға сәйкес қылмыстың кейбір түрлері санды, яки цифрлы кеңістікке көшті. Бүгінде қылмыс жасау физикалық қатынасты қажет етпейді. Ол үшін компьютер, планшет немесе кез келген смартфон жеткілікті. Көбіміз күмән тудыратын SMS, электронды пошта хаттарына және телефон қоңырауларына кез болған шығармыз. Оның ішінде жиі кездесетіні банк картасының иелеріне қоңырау шалу. Алаяқтар өздерін банк қызметкері ретінде таныстырып, адамның сеніміне кіреді. Олар түрлі жағдайды ойлап тауып, банк картасының CVV нөмірін және басқа да жеке деректерді сұрап алады. Кейін осы ақпарат негізінде есеп шоттағы ақшаңызды оңай өздеріне аударып алады. Биыл Елордада 400-ден астам адам аталған қылмыстың құрбаны болды. Нұрсұлтан қалалық полиция департаментінің мәліметінше, кибер қылмыс өткен жылға қарағанда 30%-ға өскен. 2021 года. 2021 жылдың бірінші жарты жылдығында Нұрсұлтанда 2600 кибер қылмыс тіркелді. Ал өткен жылдың бірінші бөлігінде мұндай қылмыстың түрі 1600 рет анықталған. Қазақстанда компьютерлік кибер қауіпсіздікті қамтамасыз етумен мемлекеттік техникалық қызмет ұйымы айналысады. Олар еліміздегі аса маңызды объектілердің қауіпсіздігіне жауапты. Интернет кеңістігінде айтылып жүрген, мысалы, күрделі құпия сөз емзе пароль қолдану, таныс емес мекенжайдан келген сілтемені ашпау, жеке басының қатысты деректерді бермеу, бұл жеке адамның кибергигиенасының базалық ережелері болып саналады. Қазақстанда тіркелген кибер қылмыскерлер арасында шетелдіктер де аз емес. Олардың басым бөлігі Ресейден. Сондай-ақ кибер қылмыс іздері IP адрес арқылы Беларусь, Украина және Түркия елдерінен анықталған. Енді кибер қылмыскерлерден қалай сақтану қажет? Әуелі өз гаджетіңізге, компьютеріңізге мұқият болыңыз. Антивирусты уақытылы жаңартып отыру қауіпсіздікті нығайтады. Лицензияланған бағдарламаларды қолдану, банк картасының құпия сөздерін жиі ауыстыруда кибер қылмыскерлерден қорғауға ықпал етеді. Сонымен қатар, алаяқтарға жем болмаудың бірден бір амалы бейтаныс нөмірлерден келген хаттарға жауап бермеу, сілтемелерді ашпау. Белгісіз біреу банк атының қоңырау шалған жағдайда бірден әңгімен өзіп, банкке хабарласып, мән-жайды анықтаңыз, немесе картаны уақытша бұғаттаған жөн. Бастысы, банк қызметкерлері өз қолданушыларына қоңырау шалып, жеке ақпарат сұрамайтын есте сақтаңыз. Thank you.